Тәуелсіздік мерекесімен Жамбыл облысының 80 жылдығына орай Тараз қаласының әкімі Айтқазы Қарабалаев бір қатар азаматтарды марапаттады. Олардың қатарында өңірдің дамуына үлес қосқан ел ағалары, зейнеткерлер, мекеме басшылар бар. Облысқа сіңірген еңбегі үшін атағы бүгін 13 азаматқа берілді. Барлығы да түрлі сала қызметкерлері. Сондай-ақ Жамбыл облысы әкімінің құрмет грамотасымен 4 адам марапатталды. Облыс басшысының алғыс хатына да біршама басшылар мен қызметкерлер ие болды. Айта кету керек, Тараз қаласының құрметті азаматы атағы да бүгін берілді. Шаһар басшысы Айтқазы Қарабалаев жиындағыларға өңір әлеуетінің артуына үлес қосқандар үшін алғыс айтып, барша тұрғындарды төл мерекемен құттықтады. Баршаңызды тағы да бүгінгі алда келе жатқан 16-шы желтоқсан Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Дендеріңіз сау, жанұяларыңызға бақыт. Алдағы келе жатқан тәуелсіздік мерекемізді бұл жерде шын мәнінде сол кездегі желтоқсанда болған азаматтар, желтоқсанда жерді көрген азаматтар, осы тәуелсіздікке жеткізген азаматтар да осы біздің Тараз қаласында жалпы